Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермен, оңтүстік телеарнасында бүгінгі әңгіме хабары эфир тізгінде мен Серғали Жарылқасынов. Хабарымыздың бүгінгі кезекті негізгі тақырыбы Шымкент қаласында жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасында атқарылып жатқан жұмыстар төңірегінде болады. Оның ішінде халықты жұмыспен қамту, ардагерлерге әлеуметтік қолдау, сонымен қатар басқа да сұрақтар төңірегінде алдағы жарты сағат көлемінде сіздермен бірге боламыз. Ендеше студия қонағымен таныс болыңыздар. Шымкент қаласының жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасының басшысы Балмажан Нарбекова бүгін бізде қонақта. Балмажан ханым, қош келдіңіз, саламатсыз ба? Рахмет, саламатсыз. Алдыменен жаңа қызметіңізбен шын жүректен құттықтағым келеді. Жемісті болсын, берекелі болсын. Енді жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасындағы қазіргі уақытта біз бұқаралық ақпарат құралы ретінде мынау ресми парақшаларыңызда көптеген жұмыстар жүріп жатқандығын білеміз. Бүгін мүмкіндігінше барлығын тарқатып айтамыз деген ойдамыз. Алғашқы сауал мынадан бастасақ, жалпы халықты жұмыспен қамту, соның ішінде Шымкент қаласында жұмыссыздар саны қанша және мемлекеттік тарапынан жалпы жұмыссыздықты жою мақсатына қандай бағдарламаларды қолға алып жұмыс істеп жатсыздар? Өте орынды сұрақ. Шымкент қаласында 8000-нан астам жұмыспен қамту ақпараттық базасында 8000-нан астам жұмыссыздар тіркелген. Бұл жұмыссыздарды жұмыспен қамту мақсатында елімізде еңбек мемлекеттік бағдарламасы бар. Осы еңбек мемлекеттік бағдарламасымен жұмыс жасайтын тікелей бізде жұмыспен қамту орталығы бар. Біз Шымкент қаласындағы жұмыс іздеп келген азаматтарды осы порталға жұмыссыз ретінде тіркейді. Мемлекеттік бағдарламалар аясында ашылған жаңа жұмыс орындарды тіркейді. Осының ортасында бағыт-бағдар беріп, направлениесін, жолдамасын беріп, біздің орталық қызметкерлері жұмысқа бағыттап отырады. Ал жастарға арналған үлкен мүмкіндік жаңа бағдарлама шықты. Алғашқы жұмыс орны деген, бұрын білесіздер, жастар тәжірибесі деген бағдарлама болса, қазір бізде алғашқы жұмыс орны деген бағдарламасы да бар. Одан бөлек мүмкіндіктер алаңы деген үлкен жәрмеңке өткізсек деген жоспарымыз бар. Бұл жерге 29 жасқа дейін жастар қатыса алады. Былтырғы арғы жылғы түлектеріміз мынау білім саласында, техника саласында, медицина саласында жаңағы барлық салаларды қамтып жұмыс орындарын жәрмеңкесін өткізсек деген ойымыз бар. Бұл жәрмеңкеде түйіндеме құрастырып жазудан бастап үйретіледі мастер-класстар, әңгімелесуде жаңа қандай әңгіме айту керек сияқты. Бірінші мастер-класс болады, айырмашылығы бұрынғы ярмаркадан. Екіншіден әңгімелесуге содан кейін барады. Осы үлкен жәрмеңкені өткізсек деген ойымыз бар. Одан бөлек алшақ-алшақ ауылдарда жаңағы жастарымыз көп мемлекеттік бағдарламаларға қызығушылықтары жоқ. Соларға алшақ жаңағы неге шығып көшпенді жәрмеңкелер өткізсек деген жоспарымыз бар. Мына жастар орталығымен бірге, біздің жұмыспен қамту орталығымен жастар орталығы бірге меморандумы бар, іс-шаралық жоспары бар. Категория нет деп жатамыз, нет санатындағы жастарды, ештеңкемен айналыспайтын жастарымыз бар. Соларды қайта оқытуға, басқа мамандықтар таңдап оқуға қысқа мерзімді жұмыс орналастыру үшін осындай кешенді іс-шаралар жасайтын боламыз. Жақсы, енді демек бұл алғашқы жұмыс орны жобасы туралы бір сұрақ айтып шықтыңыз. Енді мынау жастар практикасының бұдан айырмашылығы қандай және тиімділігі неде, оның тиімді тұстары қайсы? Жастар тәжірибесі, енді барлықтарыңыз білесіздер, ол соңғы 3 жылда бітірген түлектер қатыса алады. Қазіргі кезде 2019-2020-2021, ол жерде 25 айлық есептік көрсеткішпен айлық төленеді. Ол 6 айға ғана барады және ол бір реттік қана. Ал алғашқы жұмыс орны бұл 24 айға арналған, демек 2 жылға арналған, 20 айлық есептік көрсеткіш төленеді. Алғашқы 1 жылын жұмыспен қамту орталығы субсидиялайды, қалғанын жаңағы екінші мекеме 1 жылын субсидиялайды. Айырмашылығы осы да, 2 жыл жастар қызмет атқарады. Мақты өзін көрсетіп, арғарай тұрақты жұмысқа қалу мүмкіндіктері бар. Енді жаңа жұмыс жәрмеңкесі, толқаны тағы ақпарат сұрағым келіп отыр. Бұл нақты қашан қолға алынуы мүмкін және бұл сұхбаттан бөлек тағы да ақпараттарды біздің көрермендеріміз, оқырмандарымыз, жалпы Шымкент қаласының тұрғындары қайдан алады?
Өте орынды сұрақ. Біздің өзіміздің әлеуметтік желілеріміз бар. Одан бөлек жастардың әлеуметтік желілерінен бейнероликтер қалада билбордтар ілінетін болады. Және сіздердің телеарналарыңызға да өтініш жасаймыз. Жаңағы роликтерді алдын ала жарнамалап, халықтың құлағына жеткізсеңіздер. Жақсы. Қазір уақытта енді мынау жұмыссыз жастардың сіздерге келіп тіркелу деңгейі туралы сіз не айтар едіңіз? Және қазіргі уақытта нақты сол жұмысты қайдан, қандай кәсіпорыннан тауып беріп жатсыздар? Бізде завод фабрикалармен жаңадан жұмыс орны ашылатын, жаңа айттым, мемлекеттік бағдарламаларға сәйкес әр салаға қатысты ашылатын жаңа жұмыс орындары біздің базаға тіркеледі, еңбек.кз сайтына. Бұл туралы шыны керек барлық жастар білет деп айта алмаймын, әрине біледі. Бұл базаның ішінде жаңа жұмыс орны, жұмыс іздеген азаматқа жұмыс орны бар, қызметкер іздеген азаматқа, маман іздеген азаматқа маман бар. Осы туралы біз толығырақ ақпарат беріп жатырмыз қазіргі кезде. Бұл еңбек.кз сайтының беретіні мол халыққа да, жастарға да. Сондықтан бұл сайтты түсіндіріп, біз жаңа тең қоғам деген қоғамдық бірлестігіне ашып, сол жерде консультация беріп, ключпен қалай кіреді, қалай жұмыс іздейді, инімен жаңағыдай, направлениен қалай алуға болады, электронды ключ арқылы бізге сәбезге келмей-ақ, жаңа жұмыспен қамту орталығына келмей-ақ, направление алу жолдарын бәрін түсіндіріп жатырмыз қазір. Қазір тек қана біздің Шымкент қаласындағы бос орындар емес, өңіріміздегі басқа да ниет білдірген завод фабрикалармен және шетелдегі завод фабрикалармен меморандумдарға отырып, жаңа жұмыс орындарын базаға енгізіп жатырмыз. Демек, сіздерге келгенден кейін ары қарай сіздер нақты жұмыс орнын тауып бересіздер, ал одан кейін 6 айлық, яғни өзінің мерзімін өтегеннен кейін ол жерге нақты жұмысқа тұратын, тұрмайтын, ол енді сол мекеменің басшылығына қатысты болады. Енді бізде әртүрлі бағдарлама бар ғой, сіздің айтып отқаныңыз қазір жастар практикасы. Біз бұдан бөлек қоғамдық жұмысқа да жібереміз 12 айлыққа. Одан бөлек бізге нақты тұрақты жұмыс орынға заявка береді. Тұрақты жұмыс орынға айлық көрсетілмейді. Біз бағда направление бергеннен кейін собеседование әңгімелесуден өтсе, жаңағы жұмыс берушінің көңілінен шығып, дұрыс келісім шартқа отырып жатса, ол тұрақты жұмысқа орналасып кетеді. Жақсы. Енді мүмкіндік болып жатса, дәл осы тақырыпқа да қайта ораламыз деген ойдамыз. Құрметті телекөрермен, енді мынау тағы да бір өзекті сауалдың бір ретінде қабылдауға болатын шығар, мына ардагерлерге әлеуметтік қолдау. Соның ішінде шипажайларға кімдер жолдама алады және оны алу үшін қандай құжаттар қажет, қазіргі уақытта қандай шипажайлар қарастырылған, осы төңірегінде кеңінен бізге мәлімет берсеңіз. Енді шипажайларға жұмыспен қамту әлеуметтік қорғау басқармасының функциясында бар. Бұл госуслуга, мемлекеттік қызмет. Бұл жерге біздің ардагерлеріміз, мүмкіндігі шектеулі азаматтарымыз және көпбалалы аналарымыз бара алады. Мүмкіндігі шектеулі азаматтар бізде 14 күнге барады ем алуға, ал ардагерлеріміз 6 күнге барады. Қазір біз маслихатқа ұсыныс жасап жатырық, толық 12 күнге ардагерлерде баруына жаңағыдай бюджетімізді қорғап, өзіміздің бюджеттік ұсынымыз келесі жылдан бастап 12 күн демалатындай ұсыныс жасап жатырмыз. Енді шипажайға барып, келіп, демалып келген ардагерлердің де кері байланыс ретінде олардың қал жағдайын біліп тұрасыздар ма? Және олар қандай барып келгеннен кейінгі сезімдерімен бөлісіп жататын шығар? Көңілдер толады ма дегенім ғой? Жаңа сұрақты жауап бермедім. Бізде Түлкібас ауданында Ақсу Жабағылға барады, Тараз қаласындағы Айша Бибіге барады және Шымкент қаласында денсаулық жаңағы шипажайларға барып емделеді. Емделіп, демалып қайтады. Әрине біз сұраймыз, бұрынғы кездері көңіл толмастық болған, қазіргі кезде көп жаңағы бір бөлмеге жатқызды деген реніштерде болған, оның бәрін біз ескеріп, шипажайлармен сөйлесіп, реттеп отырамыз. Себебі бізде бұл қызмет, электронды қызмет көрсетіледі, ардагер өзі таңдайды баратын мекемесін, соны барғаннан кейін де жаңағы өзіндік бағасын беріп кету. Өзінің ой-пікірін айту, ол өзінің конституциялық құқығы. Әрине, дұрыс айтып отырсыз. Енді дәл осы тақырыпқа қатысты, Асыл жүрек орталығында білгім келіп отыр, енді сөз арасында айттыңыз, дей тұрғанмен Асыл жүрек орталығына кімдер бара алады, орталықтың мақсаты мен міндеті жайында не айтасыз? Асыл жүрек мекемесі бізде 2019 жылы ашылған. Бұл
мекеме негізі өте керемет мекемелердің бірі. Біздің Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы тапсырма берді. Ардагерлеріміздің жасын ұлғайту, азаматтардың жасын ұлғайтуға. Сіз білес, бәрі қызметте болған азаматтар, жұмыс істеп үйреніп қалған азаматтар, ардагерлік жаңағы пенсияға шыққаннан кейін, зейнет жасына келген кезде, үйде жалғыз қалып қояды, балдар жұмысқа кетеді, немерелер сабаққа кетеді, жалғызсырайды. Ең қорқынышты дүние, мынау қазір мүмкіндігі шектеулі азаматтармен, ардагерлермен, сіз білес, мен оған дейін жетім балдармен көп жұмыс істедім, мүмкіндігі шектеулі азаматтармен көп жұмыс жасаймыз. Ең үлкен қорқыныш ол азаматтарда жалғыздық. Ал бұл орта біріншіден өздерінің жасты азаматтармен, құрбыларымен, достарымен көңіл қосады. Өздерінің жаңағы істей алмаған өмір бойы қызмет істеп, бала бағып, жасай алмаған қосымша дүниелер жасайды. Музыка терапия, қолөнер терапиясы деген сияқты дүниелерді. Одан бөлек ол жерде кардиолог жұмыс істейді, терапевт жұмыс істейді, психолог жұмыс жасайды. Жаңағы жұмыс жасап, үйде отырып, келін мен ененің қарым-қатынасы деген сияқты отбасылдағы кикілжіңдердің алдын алу мақсатында көп көмегі ол жердің өте көп. Таңертең әнұран айтудан бастайды, жаңағы әлеуметтік желілерді өздері ашып алып, класстастарын іздейді. Мен ол мекемеде бірнеше рет болдым, аталарымыздың өлең айтқанын көріп, жаңағы энергетика сезінеді ғой, аурасы. Ол жердегі энергетика басқаша, өздерін күнде курортқа келіп жүргенде сезінеді. Да, шын мәнінде адамның өмірін ұзартуға арналған жағдайлар жасалынған. Ол жердің кітапханасы бар. Білес, ақсақалдарымыз, әжелеріміз кітап оқуды жақсы көреді. Көптеген заманауи кітаптар бар. Біз әрмен қарай жалғастырайық. Енді жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасындағы көптеген нақты функциялар бар екендігі белгілі. Құрметтелі көрмен, мүмкіндігінше уақытты пайдалана отырып, барлық бағдарламаларды қамтуға біз тырысып жатырмыз. Енді Балмаржан ханым, тағы да бір ең өзекті тақырып ретінде мына шаңырақ отбасы институтын жайлы сұрағым келіп отыр. Жалпы орталықта кімдер қатысады және бұның тиімділігі неде, осы тұрғысында қандай ақпаратпен бөлісесіз? Сіздер білесіздер, зорлық-зомбылықсыз Қазақстан деген Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының жобасы болған. Сол жоба аясында мынау отбасын институтын қалыптастыру үшін ажырасудың санын азайту, сосын агрессорлардан әйел азаматтарды, балдарды қорғау үшін осы мекеме ашылған. Мақсаты осы. Бұл мекемеге көптеген функциялар кіреді. Енді бұл мекемеде мен өзім бірнеше рет болдым, әйел азаматтармен сөйлестім. Бұл жерде шаңырағы шайқалып жатқан отбасыларға қолдау көрсету. Әйел адамдар көшеде қалады балдарымен, ішімдікке немесе басқа да зиянда бет бұрыс бұрған ер азаматтар қол көтер, балдарына зиян тигізіп, жаңағыдай үйден қуып шығу деген дүниелер бар, оны жасыратын ештеңкесі жоқ. Осы азаматтардан жаңағы баратын жер болмайтын аналарымыз көп көшеде қап кететін. Осы аналарымыз паналайтын орталық осы шаңырақ. Бұл жерде балалармен келеді, 6 айға дейін тұралады. Келген кезде бірінші көрсетілетін көмек психологиялық және психиатрдың көмегі. Себебі көп жаңағы қорқыныш, үрей, адаммен сөйлесе алмай қалу деген сияқты әйел адамдардан мен өзім байқадым. Денсаулығына байланысты жаңағы күйеуінен ұрғаннан кейін көп денсаулығында зақымы бар, тіпті инвалидностьқа дейін апарған агрессорлар бар. Сол азаматтармен ішкі істер арқылы құқықтарын қорғаймыз, мүлкін қорғаймыз. Егер де жаңағы болмайтын кикілжіңдер болып жатса, медиаторлармен жұмыс жасап, психологтармен жұмыс жасап, отбасының бірігіп қайтып отбасы болып кетуіне атсалысуына жұмыс жасаймыз. Енді оларға қандай жағдай жасалған ол жерде? Ол жерде ол кісілер жатады, тамақтанады 6 айға дейін. Одан кейін бөлек оқытуға жібереді, кәсіптік білім алуға. Бір кәсіпті игеру үшін, иә? Иә, ол жерде келген аналарымыздың көбісінің ешқандай білімі жоқ. Мектептен кейін тіпті аттестатын алмай кеткен аналарымызда бар, өкінішке орай. Жақсылап сөйлессеңіз, бәрімізді жаратқан кезде бір қабілетімізбен жаратады ғой. Жақсылап сөйлесіп, ішкі түйткісіне тиіп, жаңағы сұрай бастағаныңда қолынан бір нәрсе келетін түсінікті болады. Немесе шашты жақсы өрем, жаңағыдай киімді жақсы тігем, жаңа қапшық тіге алам, басқа қолөнер бұйымдарын жасай алам,
там мақты-мақты істейім деген сияқты жай аналардан шыға бастайды. Біз соларды оқытамыз бірінші. Кәсібін алып болғаннан кейін мүмкіндігінше грантқа қатыстыруға, өз кәсібін домалатуға, немесе сол аналарымызды жұмысқа тұрғызуға тырысамыз. Мынау енді жыл басынан бері, я болмаса сіз қызметке келгелі бері статистикада қайта отбасымен қауышқан жандардың қатары көп пе? Қалай айталамыз? Енді менің келгеніме бір ай болды. Бес отбасы өзінің шаңырағына қайтарылды. Себебі бұл отбасылардың әр отбасы енді үлкен отан отбасынан басталады. Әр отбасымыз мықты болса, әке-әкелік рөлін, ана-анасын рөлін, туған туысқандар жаңағы отбасыға кедергісін тигізбесе, бір отбасы гүлденіп өмір сүреді. Соған отбасы институтын қалыптастыру үшін бес отбасы нақты мен келгелі бері өздері кетті отбасыларына, үйлерін сатқан жоқ, ажырасқан жоқ, үлкен жұмыс жасалынды, бірақ ол жерде туған туысқандардың шетінен әсер болған біріншіден, екіншіден қаржы мәселесі өте қатты көмек керек болған. Бір-екі отбасыға спонсорлар өте үлкен көмек көрсетті. Соның есебінен жаңағы нан жабатын тандыр салып берді, әйелі пісіреді, күйеуі таратады, бір отбасы солай неғып кетті, домаланып кетті. Солай-солай жұмыс жасалынып жатыр. Енді дәл осы бағдарламаның барысында да жалпы кәсіпкерлерді айта кету керек шығар, өйткені дәл осындай өмірдің соқпағына соққан осындай жандарға да біздің шымкенттік белсенді кәсіпкерлерде саны жетерлік, онда айта кетуіміз жөн шығар. Тағы да бір сауалым, енді мүмкіндік шектеулі азаматтар. Қазір уақытта сіздердің тараптарыңыздан мүмкіндік шектеулі азаматтарға қандай қызмет көрсетіледі, қандай функцияларды атқарасыздар, қандай құрал-жабдықтар оларға беріледі, осы тұрғысында ақпаратпен бөлісеңіз. Енді сіздер білесіздер, бұрын әлеуметтік портал арқылы деген болмаған, бұрын ГузаКубок мемлекеттік сатып алу арқылы бір мекеме алады, жаңағы ТОО жауапкерлер шектеулі серіктестік, ол барлығына бірдей таратып беретін. Енді былтырдан бері, осы 2020 жылдан бері әлеуметтік портал жұмыс жасайды. Оның ішінде 55 қызмет түрін ЕЦП ключ арқылы және 3 қызметті мүмкіндігі шектеулі азаматтар өздері кіріп, өздерінің денсаулығына, мысалы үшін инвалидность берген кезде денсаулығына байланысты керек құралдарды жазып береді медицина мекемесі. Қажет, поликлиника, иә. Ол аяғына байланысты болса, коляска, жаңағы ортопедтік дүниелер, жаңағы гигиеналық заттар оның ішіне кіретін, сурдотехникалық құралдар, мысалы құлақ естуіне байланысты, тіпті денсаулығына байланысты 55 түрлі қызметті әлеуметтік порталға кіріп, өзінің қалаған подрядчигін, қалаған фирмасынан, қалаған затын әлеуметтік жаңағы мүмкіндігі шектеулі азаматтар әлеуметтік порталдан өздері таңдау жасай алады. Бұл өте жақсы үрдіс деп ойлаймын. Қазіргі кезде көптеген қызметтер көрсетілді. Бүгінгі таңда 29773 өтініш білдірген азамат өз өтінішінің құралдарымен қамтамасыз етілді. Жақсы. Соның ішінде де мүмкіндік шектеулі азаматтарға тегін таксида қарастырылған. Бұл қалай шақыра алады, қандай көмегіне жүгіне алады, осы тұрғысында да не айтасыз? Құрметті мүмкіндігі шектеулі азаматтар, егер де білмеген жағдайларыңызда 57-70-06 номеріне, 8-72-52, 57-70-06 номеріне хабарласа арқылы инватакси шақыруға болатын хабарлаймын. Бұл инватакси бізде 18 инватакси бар. Қазір тағы да бюджеттік өтінім жасап жатырмыз. Себебі қазір сабақ басталды, азаматтар мектепке барады, мұғалім азаматтарымыз бар. Одан кейін жаңағы сабақ басталды, балдарды неге апарады, садикке апарады, оқуға барады деген сияқты. Сондықтан күніне бізге жыл басынан бері 500-ден астам қызмет көрсетілсе, күніне 200-ге жоқ звонок түседі. Бір жерге бару үшін бір күн бұрын жаңағы хабарласып, жаңағы мен айтқан, жоғарыда айтқан номерге бір күн бұрын хабарласып, жаздыртып, баратын жерлерін бәрін айтып қою керек. Алдын ала бір күн бұрын. Себебі олар, азаматтар өте көп, барлығының ережесімен сәйкес уақытын бекіту керек. Жақсы. Енді мынау қандастар мәселесіне тоқталып өткен жөн санап отырмыз. Жалпы өзге елден келген қандастарымызға біздің тарапымыздан олардың отбасына қандай нақты көмек көрсетіледі, осы тұрғысында өзіңіздің айтар ақпаратыңыз болса.
Қандастар статусын беру біздің басқармада көрсетілетін мемлекеттік қызмет. Біздің қандастарымыз келіп, соңға өздерінің жеке куәлігімен құжатын тапсырады. Одан кейін ол бізге келеді. Оны біз қандастар мекемесі бар, мемлекеттік мекемесі бар. Сонда жайғастырамыз. Алтай мерзімінде ол жерде олар тегін тұру мүмкіндігі бар. Сол алтай уақытысында ол азаматтарға біз уақытша статус береміз. Сол кезде жұмысқа тұруға, АСП алуға, мемлекеттік жаңағы медициналық заңға сәйкес көмек алуға, медициналық балдарын оқытуға, жаңағы білім саласына қатысты бала бақша оқу орынға түсіруге бәріне құқысы бар. Бір ерекшелігі, алтай бойы бізде тегін тұра алады отбасымен. Одан кейін өзінің қолынан келетін қабілетіне сәйкес оқытын өте алады және өзінің кәсібін ашуға гранттарға қатыса алады. Осы мекеме де алтайға дейін тегін тұра алады. Ол жерде тамақтану жоқ, бірақ барлық мемлекеттік бағдарламаларға қатысып өзінің қандас мәртебесін алтайға дейін дәлелдеп ала алады. Енді осы мүмкіндікті алып жатқан қандастарымыздың қатары қалай? Енді жыл басынан бері 919 отбасы, 1299 адамға қандас мәртебесі берілген. Қазір мәртебесін ұзартқан отбасы саны 177. Себебі алып дәлелде алмаған, осы күнге дейін құжаттарын туралай алмаған, оған тағы да 3 ай қосып сұрауға болады. Қазір уақытсыз ұзартылған отбасылар. Жақсы. Енді соңғы сауалдардың бір ретінде және ақпарат ретінде өзіңіздің қорытынды сөзіңіз, соның ішінде әлеуметтік салаға қатысты тағы қандай жаңалықтарды айта аласыз? Біздің көрермендеріміз тағы да не білу қажет, қандай ақпараттар өзекті, осы тұрғысында өзіңіздің айтарыңыз болса? Әлеуметтік сала өте жауапкершілікті талап ететін сала. Бұл басқарма қызметкерлері, орталық қызметкерлері, біз бұны өте қатты өзімізде сезінеміз, түсінеміз жауапкершілігімізді. Қазіргі таңда әлеуметтік салада мынау аутизммен ауыратын балаларға арналған орталық ашу жоспарымызда бар, қазір құжат рәсімделуде. Одан бөлек мынау жаңа асыл жүрек мекемесін айтып өттім, оның санын көбейтеміз. Одан бөлек мынау жанұяға көмектесетін зорлық-зомбылыққа ұшыраған азаматтарға көмек көрсету және оның алдын алу шаралары бойынша да үлкен жұмыстар атқаратын боламыз. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарды қолдау мақсатында үлкен-үлкен жобаларымыз бар. Алдағы уақытта сіздерде телеарнада жақсы жаңалықтармен бөлісеміз. Бірінші, біз оның толық қорғап, бюджетін болғаннан кейін ғана хабарласақ деген ниетіміз бар. Ал жұмыспен қамту саласында мынау жәрмеңкелерге көптеп қатыссаңыздар деп сұраймын. Біз жаңағы көшпелі жәрмеңкелерді ұйымдастырамыз, сала-саласымен бөліп жәрмеңкелер ұйымдастырамыз. Мына эпитахуалға байланысты электронды жәрмеңкелерде ұйымдастыру жоспарымызда бар. Жақсы. Енді жоғарыда атап өттіңіз ғой, бірақ дей тұрғанмен көрермендеріміз кеш қосылып жатса, тағы да ақпарат, байланыс телефоны болмаса, ресми парақшаларыңыз туралы аз кем ақпарат болса, өйткені қазір екінің бірінің қолында ұялы телефон, сондықтан да Инстаграм желісіндегі, Фейсбук әлеуметтік желісіндегі парақшаларыңыз атап өтсеңіз тіптен жақсы болады. Шымкент әлеуметтік басқармасы Фейсбук парақшамыз бар, Инстаграм парақшамыз бар, одан бөлек жұмыспен қамту орталығының әлеуметтік желілерде парақшалары бар, сенім телефондарымыз бар, жаңа айтып атқан инватаксидің номері бар. Жалпы біздің сайттарға кірсеңіздер, барлық мекемелеріміз туралы ақпараттарымыз бар. Одан кейін әр аптаның сәрсенбі күні таңертең сағат 10-нан бастап мен жеке қабылдау өткізем, алдын ала жазылып келулеріңізге болады. Жақсы, үлкен алғыс білдіреміз, уақыт бөліп бергеніңізге, алдағы жағымды жаңалықтар көп болсын деген тілек білдіреміз. Рахмет. Құрметті телекөрермен, осымен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Келесі жолыққанша аман сау болыңыздар.